Армысыздар құрметті көрермендер, бұл әкім сағаты жобасы. Бүгінгі хабардың қатысушысы Май ауданының әкімі Марат Ақтаев. Марат Қамзау жылы жайында қысқаша өмір дерек. 1974 жылы Ақсу ауылдық аумағында дүниеге келген. Жоғарғы оқу орнын қаржы және несие мамандығы бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын 1998 жылы кәсіпкерлік саласында бастады. 2015-2019 жылдар аралығында Ертіс ауданы әкімінің орынбасары қызметін атқарды. 2019 жылдың 28 наурызында Май ауданының әкімі болып тағайындалды. Марат Қамзаулы, әкім сағаты жобасына қош келдіңіз. Қош көрдік. Марат Камзинович, добрый вечер. Рады вновь видеть вас в нашей студии. Добрый вечер. Құрметті көрермен, сіздерді бүгінгі сұхбатқа белсене қатысуға шақырамыз. Сіздер үшін 33 90 35 қала коды 71 82 телефоны жұмыс істейді. Сондай-ақ сауалдарыңызды WhatsApp нөміріне де жолдай аласыздар. Марат Қамзаулы, осы сұхбатымызда сізбен халықтың көкейіндегі сауалдарды талқылап қана қоймай, оның белгілі бір нәтижесі болатындығына сеніміміз мол. Биыл 2020 жыл болғандықтан сізге жалпы саны 20 сұрақ қойылады. Оларға қысқа да нақты жауап беруіңізді сұраймыз. Сіз дайынсыз ба? Дайынмын. Марат Камзинович, в свете последнего постановления главного санитарного врача хочу задать вам такой вопрос. Вы сдавали ПЦР-тест? Нет, я ПЦР-тест не сдавал, так как это стало известно только сегодня утром, но готов, если это такая будет необходимость. Ну, придется теперь на совещание только с ПЦР-тестом. Да. Хорошо, что мы соблюдаем социальную дистанцию. Марат Камзинович, в вашем видении сложный регион с низким бонитетом почвы, близостью к бывшему ядерному полигону. Словом, вам достался непростой район. Вы руководите им уже второй год. Удалось оживить экономику региона и найти контакт с населением. Спасибо за вопрос. Да, действительно, Майский район в этом плане население, пострадавшее от ядерного полигона. Касательно бонитета, да, тоже соглашусь. Но есть и плюсы. Я считаю, что в любом деле, наверное, надо, мы должны искать плюсы. Есть большие природные запасы. У района есть большой потенциал в этом направлении. Надо ее использовать правильно. Есть на сегодняшний день геолого-разведочные работы ведутся. У нас действует два угольных разреза. Помимо этого, есть запасы, большие запасы глины. В перспективе мы сейчас ведем работу по привлечению инвесторов потенциальных. Я думаю, что в ближайшем будущем будут там крупные проекты инвестиционные. С населением, да, я считаю, что мне удалось найти общий язык. Мне не чуждо, я сам оттуда родом. Знаю специфику района, Ахсахалов, молодежь, с молодежью. Постоянно встречаемся, обсуждаем судьбу района, что бы мы хотели изменить. Ну, работа, в общем, интересная. Я думаю, что мы нашли общий язык. Рахмет. Біз өз көрермендеріміздің есіне тағы бір мәрте салып өтейік. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Студиямыздың телефоны 33 90 35. Дәл қазір Май ауданының әкіміне тікелей эфирде сауал қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Келесі сұрақ, ауылдың бюджеттің дербес қаражаты қазір жергілікті әкімдердің қарамағына өтті. Осы қаржы қаншалықты тиімді пайдалануда? Қандай бағыттарға жұмсалып жатқандығын білесіз бе? Әрине білем. Осы бағытта жаңағы мониторинг жүргізіп отырамыз. Бірақ қаражат ол жаңағы 4-ші деңгейдегі бюджет әр ауылдың сонша үлкен қаражат емес. Өйткені қаржылай жаңағы налогооблагаем база дейміз, қаржылық жаңағы көлемі ауылдарда үлкен жаңағы завод әйтсе бірігі предприятиялар жоқ. Ол жаңағы транспорт, жаңағы көлік салығы, жеке мүлік салығы, осы төрт жаңағы түрді салықтар
сондықтан оның көлемі сондай үлкен емес. Енді ол жаңағы абаттандыру жолдар бағытында осы бағытта қадағаланды, ол үнемі тексеріліп отырады жаңағы 90 сайын, жаржылдық сайын. Спасибо за ответ. Марат Камзинович, во время подготовки к эфиру много вопросов приходило от сельчан именно по питьевой воде. В то же время вчера на совещании было озвучено, что в ноябре вы подключаете к водопроводу два последних села – Ахжар и Майтубек. Почему все-таки жители недовольны? Спасибо за вопрос. Да, это вопрос, который у меня на постоянном контроле, на ежедневном. Да, вы знаете, вопрос обеспечения питьевой водой – это один из главнейших вопросов. В прошлом году мы реализовали 14 проектов в 14 селах. Они введены в эксплуатацию, вот в эксплуатацию. В текущем году мы сделали запуск с мая месяца. Сейчас идет в тестовом режиме запуск водопроводов, как магистральных, так и внутрипоселковых. Во время запуска вода подается в тестовом режиме, техническая покамесь. В период, в процессе запуска были обнаружены порывы в нескольких вот крайних селах, как вы проговорили. Есть гарантийные обязательства подрядных организаций. В рамках этих гарантийных обязательств они обязаны и они устраняют. Если будут еще порывы, они будут дальше устраняться, как я проговорил, в рамках гарантийных обязательств. То есть у подрядной организации есть гарантийные обязательства. По одному подрядной организации мы подали в суд, то есть работа ведется в этом направлении. А вы помогаете людям воду домой заводить? Да, у нас по проекту предусматривается до границы, то есть до красной линии. Как только начинается частная территория, бюджетные средства мы не имеем права туда затрачивать. Но мы ведем постоянно работу в этом направлении малоимущим, социально уязвимым слоям населения. Бесплатно проводится. Это во всех селах мы практикуем. Это с прошлого года. И в этом году у нас два проекта реализуются по дорожной карте занятости. По остальным за метр где-то варьируется она от 1,5, ну, до 2,5-3 тысячи тенге. Заводим каждый дом. У нас показатель по завод в дом, мы так называем, высокий, порядка 70%. То есть это хороший показатель. Марат Хамзаулы, май топтық су құбырының құрылысы барысындағы дау-дамайлар баршаға белгілі. Әйтеуір ауыл тұрғындары 10 жылдан астам уақыттан бері су қашан келеді деп күтумен жүр. Осыған байланысты жерлестеріңізден видео сұрақ келді. Экранға назар аударсаңыз. Бүгін алыстағы ауылдарда Қызленбек ауылы, Май ауылы, Ақжар ауылында мүлдем су жоқ. Ауданның орталығы Көктөбенің өзінде жартысында бар, жартысында жоқ, әлі қазылып атыр. Енді қандай қаржы істеп атыр, кім істеп атыр, оны бір Алла ғана біледі. Екінші мәселе жол туралы. Ауылдың ішіндегі көшедегі салынып атқан Көктөбе ауылының ортасындағы жол туралы. Ол жолды жаңа салып атқан кезде сапасы істеліп атқаны жөнінде мен сізге тағы да айтқанмын. Бірақ та бүгінгі күні ол жолдар істелді, бірақ сапасы өте нашар. Облыстан екі рет келіп тексерді. Жишке жөндеп істелмеген. Бүгінгі күні міне іштеңеге жарамайтын жағдайда отыр ол жолдың мәселесі. Енді біріншіден Ахметов Қайыржан Ахметұлы бүгінгі күні ол кісі Май ауданының тұрғыны емес. Ол кісі менің білуімше Ақсу қаласында тұрады. Су құбырлары жөнінде жаңа айтып өттім орыс тілінде. Былтыр ол нысандар бәрі жаңағы вот в эксплуатацию жасалынған, су тестік режимде беріліп жатыр. Осы алдымызда қараша айында таза су беріледі деген шешім бар. Біз жаңағы эксплуатирующий организация дейміз, Нуринск топтық су құбырының мекемесімен
бірнеше жиналыстар өткіздік. Ол кісілер таза суды береміз деп уәде берді осы қараша айында. Енді жаңағы шеткі ауылдарда, жаңа мен айтып өттім, бірнеше жаңағы судың құбырларында, судың жаңағы құбырларының жарылыстары болды, порывы. Олар жаңағы мердігердің гарантиялық міндеттемесі бар. Сол гарантиялық міндеттер бойынша олар бәрін орнына келтіріп, бәрін оның жүргізеді жұмыстарды. Рахмет. И еще по воде. На WhatsApp пришло такое сообщение. Очень много вопросов приходит от пенсионеров по строительству септиков в домах. Кому обращаться? Кто поможет выкопать яму? Найти необходимые бетонные кольца? Установить их? Спасибо за вопрос. Очень хороший вопрос. Мы в начале реализации знали, что мы столкнемся с таким вопросом. Люди воду подали, теперь людям нужно водоотведение, то есть септики. Для этого нужны, вот, как вы сказали, кольца. У нас есть на территории районного центра предприниматель. Это Мир Станков, Тайшибаев Ерлик, предприниматель, его сын, насколько я знаю. Они отливают кольца. В этом году они, у нас еще два проекта реализуются по водопроводу. Они обеспечили данные подрядная организация. Также для населения они отливают кольца в свободном продаже, это местного содержания, производства. Проблем здесь нет. Ну, видимо, сельским акимам надо усилить свою работу, да, и информировать население об этом. Да. Келесі сұраққа көшейік. Май ауданы Ертіс бойында орналасқандықтан оның жиегіндегі бірнеше ауылдың тұрғындары өзен тасыған кезде шабындық жерлерге өте алмай қиналады. Ауылдың азаматтары кейде өз техникаларымен барып, құм сеуіп өздері өткел жасап жатады. Тіпті қысты күні өзен үстімен шөп тасыған техниканы көтере алмай, мұздың ойылып кеткен жағдайларда орын алған екен. Бізге осы мәселеге байланысты Баскөл ауылынан жолданған бейне сұрақ бар, осыған назар аударсақ. Баскөл ауылының тұрғындарынан мына пантонный мұз салу туралы мәселе көтеріп отырмыз. Осы биылғы жылдың қыркүйек айынан бастап осы сұрақты көтергенбіз. Осының жауабын білсек деп едік. Өте дұрыс орынды сұрақ. Бұл көптен келе жатқан бір осы шешімін таппай келе жатқан сұрақ. Баскөл ауылдық округында екі жаңағы пантонный переправа дейміз, өткел бар. Ол жаңағы шағын ауыл бар, Бошша, сол Бошша ауылында біреу, сосын Баскөл ауылында. Баскөл ауылында ол жаңағы Иртыш Караганда Қанаш Сатпаев атындағы жаңағы мекеменің құзырында. Олар жұмыс жасап тұр халыққа жаңағы судан өтіп шөп шабындықтарға. Бұл жерде менің ойымша екі шешім бар. Біріншісі жаңағы биыл біздің сол ауылдағы шаруа қожалықтар 8 пантон сатып алып келген, жаңағы Курчатов қаласынан сатылып жатқан. Олар жарамдылығы жақсы. Осыны арғарайда оны салып жасаса кәсіпкерлер. Біз жаңағы құжаттамаларын жасауға оған жаңағы құжаттама керек. Әргім ойына келген оны суға түсіре бере алмайды, өйткені оның қауіпсіздігі бар. Жаңағыдай адамға барлық жаңағы құжаттама заңға сәйкес болу керек. Екінші, государственное частное партнерство дейміз, жаңағы мемлекеттік жеке кәсіпкерлік. Осымен сол ауылдың кәсіпкерлері, егер де біреу жаңағы қызығушылық танытып осылай салам десе, ол жақсы бір инструмент, өз қаражатына кәсіпкер салады. Одан кейін үкімет тарапынан 5 жыл немесе 8 жылдың ішінде барлық шығыны оған үкімет тарапынан өтелініп береді. Оны жаңағы инвестиционный затраты дейміз, толықтай оған үкімет тарапынан ол заңда қарастырылған. Екінші операционный затраты дейміз, ол жаңағы
сол өткен жаңағы обслуживание бәрін ұстау үшін жаңағы қаражат алуы мүмкін. Екінші мәселе бұл жерде айтып өтетін тек қана егер де бұл жоба социально ориентированный жаңағы халыққа керек болса. Рахмет, Марат Қамзаұлы, бізге дәл қазір тікелей эфирге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Ендеше жерлестеріңіздің сауалдарына кезек берелік. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш, сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды қысқадан нұсқа қоюға тырыссаңыз. Сәлеметсіз бе. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе. Бүгінгі мынау Ертістің хабарына рахмет. Қалы атамыз қазақ айтады. Әкім бол, халыққа жақын бол дейді. Сондықтан мынау өте жамаша. Мынау Марат Қамзаұлы, сізбен амандасып отырмыз. Иә, сәлеметсіз бе. Сондықтан енді мынау май ауданы деген үлкен аудан, кеше полигон қасіретін көрген халықтарда жағдайы онша болмай. Мен білетін бойынша бүгін енді 1-2 жыл осы ауданың әкімі болып қызмет жасап отырсыз. Сондықтан мына кешегі өткен дәуірде елбасының Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бойынша рухани жаңғыру бағдарламасында нақты сауалыңызды көрсеңіз, біздің уақытымыз өте аз. Нақты сауалыңыз қандай? Мүсінін аштық. Сіз оған қатыстыңыз. Сондықтан бір эфирде бір видеоктар болып жатыр. Баскөл, Кенжекөл, анау Кентүбекте. Неліктен Баскөл түсіргенде Тілеуғалы Батырдың мүсіні Тілеуғалы Батыр жөнінде айтылмады. Сол туралы айтсаңыз. Рахмет сауалыңызға. Ол жаңағы бірінші жаңағы бөлігі шыққан, енді әлі екінші бөлігі шығады осы жуырда алда. Сол кезде мен ойлаймын, ол Тілеуғалы Батырдың жаңағы тарихи информация, бағдарламасы міндетті түрде кіреді деп ойлаймын. Марат Камзинович, на WhatsApp приходят сообщения, хочу зачитать одно из них. Закон о полигоне был принят более 20 лет назад. Всем работающим есть надбавка к зарплате плюс 10 дней отпуска, оплачиваемых по индексу. А с выходом на пенсию этой надбавки, так нужной в этот период жизни, нет. И этот вопрос не решается уже много лет. Какие действия у акима района по этому вопросу? Есть ли обращение в парламент и правительство? Спасибо за вопрос. Да, мы постоянно вопросы, поднимаемые населением, самые актуальные вопросы поднимаем на уровне парламента. Я лично направлял несколько писем, касающихся предпринимателей, другие. Постоянно мы в тесном контакте. Марат Қамзаұлы, бізге WhatsApp-қа дәл қазір келген тағы бір сұрақты оқып өтейік. Бірнеше жыл бұрын Нұр Жайлау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аудан бойынша шойын трубаларды қазып алып, орнын көмбей кетті. Халыққа малды өріске қосуға ыңғайсыздық туғызып отыр. Қазылған жерде не себептен көмілмей жатыр осы күнге деген сауал келген екен бізге. Рахмет. Мен өзім бірнеше жаңағы орынбасарларыма, сосын жаңағы кәсіпкерге айтқан болатын. Одан кейін заң талаптарына сай біз жаңағы ескерткіш уведомление жібердік. Егер ол кәсіпкер жаппайтын болса, біз міндетті түрде сотқа жаңағы шағымдалатын боламыз да, оны жұмысты жасатсамыз. Марат Камзинович, давайте немножко ускоримся. Для вас блиц-опрос. Короткие вопросы, короткие ответы. Бірінші сұрақ. Қай жылғы заңға сәйкес Май ауданы Семей ядырлық полигонынан зардап шеккен аудан ретінде танылды? Президент жаңағы жарлығымен 92 жылы. Когда было открыто майское месторождение огнеупорных глин? 32 году, сколько? 1900. Май ауданының гербінде қандай сурет бейнеленген? Май ауданының гербінде темір жол, жаңағы сосын ауыл шаруашылығы.
Территория района? Территория района 18 000 квадратных километров. Ауданның телефон коды қандай? 37. Сколько у вас коворкинг-центров? 3. Рахмет. Бізге хабарласқан тағы бір жерлесіңіз бар екен, енеше тікелей эфирге қосайық. Кеш жарық, сауалыңызды қысқа да нұсқа қойға тырыссаңыз. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Если будет вторая волна коронавируса, готовы ли наши больницы, все учреждения ко второй волне? Спасибо за вопрос. Очень хороший вопрос, нужный. Действительно, мы преодолели первую волну, в том числе Майский район. Я считаю, достойно мы выдержали, благодаря нашим медикам. Пользуясь случаем, отдельно хочу поблагодарить наших медиков. У нас было развернуто провизорное на 40 коек. На сегодняшний мы выдержали, у нас было 2 всего лишь ИВЛ-аппарата. На сегодняшний день у нас уже 5 ИВЛ-аппаратов и 19 кислородных концентратов. Плюс, как я проговорил, 40 коек провизорные. Медики у нас опытные. Но, к сожалению, у нас, хотел бы здесь вот остановиться, наш главный врач скончался. Ему посмертно было присуждено «Золотой медик» ассоциации, Национальной ассоциации медиков. Байбулат Казбекович достойно работал всю жизнь в этой сфере, хорошие кадры подготовил. Я уверен, что мы готовы. Спасибо. А сколько медиков всего заразилось в районе коронавирусом? У нас, насколько я знаю, вот главврач заразился и скончался, Байбулат Казбеков. Жақсы осы медицина тақырымына қатысты дәл қазір бізге WhatsApp-қа келіп жеткен сауал бар екен. Ауданда неге окулист дәрігер ұзақ уақыт бойы жоқ, қиын болды ғой деген аудан тұрғынан сұрақ келіп отыр. Окулист дәрігері жоқ, бірақ ол Ақсудан келіп, жаңаға қалаға жібереміз. Қазір оны біз іздеудеміз, жас мамандарды тартып жатырмыз, шақырып, келешекте оны міндетті түрде шешетін боламыз. Жас жаңағы медиктарға келген бізге, жаңадан келген медиктарға үй мәселесін жаңағы дипломмен ауылға бағдарлама бар. Барлық жағдайларын біз шешуге тырысамыз. 1985 жылы Май ауданының халқы шамамен 25 мыңды құраған екен. Қазір 10 мыңның шамасындаған адам бар. Жалпы ауданда демографиялық жағдай қазір қандай? Өсім байқала ма? Көшіп кетіп жатқандар көп пе, әлде көшіп келіп жатқандар артты ма? Енді демографиялық мәселе қазір жақсы көтеріліп келе жатыр. Оң көрсетіп жатыр. Бірақ көшіп жаңағы кету жағы әлі енді теңдескен жоқ. Бірақ жаңағы жақсы динамика байқалуда. Жаңағы переселение бағдарламасымен біз жақсы жұмыс істеп жатырмыз. Келешекте осы жастарды тартуға жұмыс жүргізіп, мен ойлаймын, бір 5 жылдың ішінде, 4-5 жылдың ішінде біз жақсы жаңағы санға жетеміз. Рахмет. Еще одна просьба пришла на WhatsApp. Одиноко проживающий пенсионер, инвалид первой группы по зрению, 82-летний Иксбай Улан Азымбек, с 2018 года стоит в очереди на однокомнатную квартиру. Спрашивает, когда он вселится в нормальную квартиру с удобствами. Хороший вопрос. Вы знаете, я вот год и 7 месяцев проработав, постоянно анализирую обращения, нужды граждан, какие проблемные вопросы. И один из самых проблемных вопросов – это вопрос жилья. Для себя мы решили, самый главный вопрос, вот, водообеспечение мы практически уже, можно сказать, все решили. Теперь мы займемся жильем. В этом году мы ведем реконструкцию 28-квартирного трехэтажного дома по дорожной карте бизнеса. Я думаю, что где-то в декабре мы ввод в эксплуатацию введем и заселим туда 28 очередников социально уязвимых, 5 категорий там. На следующий год мы уже предусмотрели средства на проектно-сметную документацию.
И я думаю, что нас будет областное руководство поддерживать. Возможно, по государственной программе «Нурлы жер» мы будем строить частные дома именно для социально уязвимого слоя населения, для очередников. Там и бюджетные работники, молодые специалисты. И у нас порядка где-то 106, на сегодняшний день 162 очередников. А жилье будет строиться не только в районном центре? Да, не только в районном центре и в опорных селах. Спасибо вам за ответ. Біз енді рухани тақырыпқа да ойысып көрсек. 16 шумақ өлеңі үшін 18 жыл түрмеге отырып шыққан аяулы қазақ ақыны Шахан Мусиннің Маяуданның тумасы екенін білетіндер де білмейтіндер де бар. Қазақ кісірі халық әртісі атанған сахнаның сал серісі, талантты актердің есімі өкінішке орай өз туған жерінде еленбей келеді. Бұған дейін аудан орталығында ескерткіш қойылып, аудандық мәдениет үйіне Шахан Мусиннің аты берілетіндігі айтылған еді. Алайда кейін бұл ұсыныс қолдаусыз қалды. Осыған байланысты не айтар едіңіз? Енді жалпы негізінде көптеген біздің дара тұлғаларымыздың аттары өкінішке қарай жаңағы атаусыз қалып, сондай енді бар. Бірақ осы бағытта жұмыс жасау керекпіз бірігіп. Бұл жерде енді мен ойлаймын, біз жаңағы зиялы қауым бар, көпшілікпен шешетін мәселе бұл. Жалғыз әлгі мен шешетін мәселе емес, көпшілікпен. Өз басым міндетті түрде ол кісіге бір ескерткіш елеу керек деп ойлаймын. Рахмет. Марат Камзинович, вновь ускоряемся. Блиц-опрос. Короткие вопросы, короткие ответы. Какое время года вам нравится больше всего? Я люблю зиму. Снег, чистота, обновление. Сіздің биографияңызды оқыған кезіңізде, сіздің бұрын кәсіпкер болғаныңызды байқадық. Ендеше бизнестің қай түрімен айналыстыңыз? Енді 90 жылдары әртүрлі болды, қиын болды, өздеріңіз білесіздер. Жалпы негізінде ауыл шаруашылық еңбек еттім. Помогаете ли вы делать уроки детям? Обязательно помогаю, вместе занимаемся. Нахожу, какой предмет? Нахожу время. Ну, в основном младшему сыну я по казахскому языку, старше уже более самостоятельно. Сіз ән айтқанды ұнатады екенсіз, ендеше сүйікті әніңіз қайсы? Енді әндердің көбі енді ұнайды. Әр қазақша, орыс тілінде, жаңағы классикада. Ал енді бәріміз енді патриоттық сезім бар ғой. Шамшы Қалдаяқтың ана туралы жырды өте жақсы көремін. У вас есть обязанности по дому? Обязательно, конечно, я всегда помогаю супруге, когда время есть по дому. Но как таковых я не могу себе сказать, что обязанности, потому что работа у нас 24, можно сказать, на 7. Но как только у меня свободное время появляется, я и на кухне могу помочь, и по дому. Жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Марат Хамзаұлы, сіз уәдеге берік адамсыз ба? Иә, берік адам. Қазақта жігітті көркінен танымас, сертінен таны деген мақалын білерсіз. Міндет жүгін көтере алмаған азаматтар халқымызда ешқашан құрғақ уәде бермеген. Бұл азаматты қадірлейтін халқымыздың бір қасиеті десек болады. Ендеше біз әкім уәдесі айдарына кезек береміз. Әкім уәдесі біздің жобамыздағы дәстүрлі айдар. Оған сәйкес сіз әкім ретінде, халық сенім артқан тұлға ретінде қандай да бір игілікті іс жасауға, не болмаса шешімін таппай келе жатқан мәселені ретке келтіруге уәде бересіз. Ендеше Май ауданының жұртшылығына қандай уәде беруге дайынсыз? Мен осы жаңа айтып өттім, көптеген адамдар, жерлестерім баспанасыз жүр. Енді әртүрлі өмірдің жаңағы жағдайымен жаңағы жалғалып пәтерлерді жаңағы кезекте тұр 161 адам. Осыдан артық жаңағы маңызды проблема жоқ деп есептеймін. Сондықтан осы келешекте сол кезекті азайтып,
бір екі жылдың ішінде тіпті жойып, сол жаңағы азаматтарға үкімет тарапынан үй салып, осы бағытта жұмыс жасайын деп уәде беремін. То есть вы обещаете строить дома? Да. Хорошее обещание, удачи вам, спасибо за ваши ответы, сау болыңыз. Тұшымды сұхбатыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Обещание озвучено, слово дано. Будет оно выполнено или нет, обязательно покажем на телеканале «Ертыс». Наш эфир завершен. А 30 октября в это же время будет держать отчет аким Актугайского района Каршыга-Арынов. Принимайте участие в разговоре. До встречи в эфире телеканала «Ертыс». Хабарды жүргізген Гүлмира Бактиярова және Қуандықтан Абас. Сау-саламатта болыңыздар.